Маньякович, Ковальчук, Молдақараев, Жаслан, тура пашару керек бұл жолы. Айвалына еніп соққы бақтады Григорчук және Григоренко. Кезірім өтінем. Есеп 2-1. Неманья Койч тағы да гол соғы отыр. Қайсар командасы қарап қалды. Ордабасы командасы есеп айырмасы қысқартты. Ордабасы командасы дегендеріне жетті. Молдақараев тепкен топты. Алайда Григоренко қайтарған, қараусыз қалған Неманья Койч қақпаға топ. Ойын соңында есеп айырмасын қысқартуға мүмкіндік алды. Таразы басын теңестіруге әлі де болса уақыт бар. Әлі де 7 минуттай алаңда топ тебеді футболшылар. Аржанов. Зыры. Курьер. Қайсар қайтадан ойынды қолға алды.